Енді қараңыздар. Металға бейметалды қосу түсінікті. Өйткені просто неге қарай саламыз? Период валенттіліктеріне қараймыз. Ал енді бейметалдарға бейметалды қоссақ не болады? Давайте біз мынандай элементтерді алайық. Мысалы сіздерге түсінікті болу үшін давайте. Алайық көміртекті. Қазір. Бір минут. Запись жазылып отыр. Алайық көміртекті, оттекті, хлорды, фосфорды, давайте, или күкіртті алайық, сосын фторды алайық, фторды алайық. Осылардан қосылыстарды құрастырып көрейік. Енді қараңыздар. Мысалы, бүкіл варианттарды құрастырып шығайық. Мысалы, алайық нені? Күкіртті алайық. Күкіртті алайық. Бірінші күкіртке мыналардың бәрін қосып шығарайық. Бірінші көміртекті қосайық. Көміртекті қосайық. Күкіртке қосайық көміртекті. Ол кезде не болады? Күкірттің топ нөмірі қанша? Алты. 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 Көміртектікі? Көміртектікі төрт. Төрт. Онда оқушылар, егер де топ нөмірлері әртүрлі болса, топ нөмірінің өсу реті бойынша жазасыздар. Бірінші көміртекті, одан кейін күкіртті жазасыздар. Түсінді ма? Жақсы. Енді давайте күкіртке қосып көрейік мысалы. Фторды. Қайсысы бірінші жазылады? Күкірт пе, фтор ма? Күкірт. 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 Өйткені оның топ номері қанша? Алты. Алты, фтордікі? Жеті. Жеті. Түсінікті ғой. Давайте енді күкіртке қосайық оттегіні. Оттегіні. Екеу бірдей тұр. Екеуі де топ номері бірдей. Егер де топ номері бірдей болса, қайсының периоды кішкентай, соны бірінші жазасыздар. А екінші жазасыздар. Күкірттің периоды бірінші, оттек екінші жазылады. Түсінікті ма? Иә. Қайсы бірінші, қайсы екінші жазылатын түсінікті ма? Түсінікті, түсінікті. Түсінікті. Енді не істейсіздер? Бірінші тұрған элементтің всегда топ номерін ала бересіздер. Күкірттің топ номер, көміртектің топ номері 4. Ал екінші тұрған элементтің топ номерінен 8-ді алып тастайсыздар всегда. Сонда топ номерінен 8-ді алсаңыздар қанша болады? 2. Значит, күкірт екінші тұрса, ол всегда эквивалентті болады деген сөз. Түсінікті ма? Түсінікті. Түсінікті. Енді 4 пен 2 қысқарады, мында 2 қалады, сонда CS 2 шығады. Мынау көміртек сульфиді деп аталады. Түсінікті? Иә. Сұрақ бар ма? Жоқ. Бұл көміртек 4 сульфиді деп аталады. Өйткені көміртек эквивалентті деп көрсете алады ғой. Дальше. Енді күкірттің топ номері қанша? Мына жақта бірінші тұр күкірт, иә? Топ номері 6. 4-ді кіші. Жеті. Жеті. Сегізден бірді алып жетіні алып тастаймыз, сонда не қалады? Бір. Бір. Сонда бір мен алты қысқармайды, сонда С фтор алты шығады. Мынау не деп аталады? Бір. Күкірт алты фторийді. Сұрақ бар ма оқушылар? Жоқ. Ағайын, фтордың төбесіндегі бір бар ғой. Иә. Сегізден жетіні азайтқанда сонда қайсынікін азайта деймін мына? Қараңыздар. Егер элемент бірінші тұрса, просто топ номерін ала саламыз. Ал егер екінші тұрса, 8-ден алып тастаймыз топ номерін екінші тұрған элементтің. Яғни, мында күкірт екінші тұр ғой. Сондықтан да 6-дан 8-ден 6-ны алып тастасақ, сонда мында күкірт строг 2-ні көрсетеді. Ал мына жағдайда просто топ номерін ала салдық. Ал мында фтордың топ номері 7, сондықтан да 8-ден 7-ні алып тастадық, 1 шықты. Түсінікті ма? Аха. Аха, түсінікті. Сұрақ бар ма құрастыру бойынша? Жоқ. Жоқ. Сұрақ жоқ. Мысалы, қосайық, мысалы, давайте кремнийға көміртекті. Қайсысы бірінші жазылады? Екінші көміртек жазылады. Өйткені екеуінің де топ номері 4, ол кезде қайсының период номері кішкентай, соны екінші жазамыз, иә? Кремнийдің период номері 3, 2, сондықтан.
кремнийдің просто топ номерін аламыз, ал екінші тұрған элементтің 8-ден азайтамыз топ номерін, сонда неше шығады? 4 шығады. 4 пен 4 шығады. Қысқарып кетеді. Сонда мынау не деп аталады? Тек өзі қалады. Кремний. Карбиді. Қайсы бірінші жазылады? Бірінші көміртек жазылады. Көміртек жазылады, екінші? Көміртек жазылады. Көміртектің доп номер қанша? Төрт. Төрт, хлордікі? Жеті. Алты. Жеті. Сегізден жетіні алып саймыз, сонда не болады? Бір. Бір болады. Сонда мында неше болады? Төрт. Сы хлор төрт болады. Түсінікті ма? Иә, түсінікті. Сұрақ бар ма биметал мен биметалды қосу бойынша? Жоқ. Түсінікті иә? Қай жағдайда көміртек күкірт 2 валентті, қай жағдайда 4, қай жағдайда 6 валентті көрсететінін түсінікті ма? Иә, түсінікті. Жақсысыңдар ғой, бәрін тез тез түсінесіңдер. Жақсы, онда әрі қарай кеттік онда. Келесі. Енді қышқылдардың негіздерін және тұздардың формуласын құрастыру. Енді біз жаңа элементтерден формула құрастырып үйрендік иә. Олардың барлығын біз валенттілік арқылы құрастырдық, ал валенттілігін периодтық кестеден қарадық. Енді біз иондарды құрастырамыз. Ал иондарды құрастыру үшін олардың зарядтарын білу керек. Оларды оқушылар жаттаудың қажеті жоқ. Оларды ерігіштік кестеден көруге болады. Ерігіштік кестеде қаңтардың облысында бар, иә? Солай емес пе? Иә. Сонымен жалпы мектептің кітабында бізде үлкен схема бар. Химия нені зерттейді? Атом нені құрайды? Элементтер, молекулалар, заттарды, заттар таза заттар және қоспалар болып жіктеледі. Алдыңғы сабақтарда біз заттарды жіктеу, қоспаларды бөлуді үйрендік. Бір текті, әр текті оларды бөлу әдістерімен танысқан болатынбыз. Енді таза заттарға келетін болса, таза заттар өз кезегінде неге бөлінеді? Жай заттар және күрделі заттар болады. Күрделі заттар оксидтер, қышқылдар, негіздер және тұздар болып жіктеледі. Жаңа біз оксидтердің жіктелуін формуларын құрастырып, атау әдістерімен таныстық. Енді қышқылдар, негіздер, тұздардың формуласын құрастырып, оларды атауға тоқталатын боламыз. Қышқылдар дегеніміз көбіне тест сұрақтарында келеді сендерге. Қышқылды көрсет деп. Оны тауып алу өте оңай. Бірінші, егер сутекпен басталса, ол қышқыл болады. Түсінді ма? Иә. Түсінді. Енді қышқылдың формуласын қалай құрастырамыз? Ол үшін біз ерігіштік кестеге назар аударамыз. Ерігіштік кестеде мында бірінші сутекті аламыз, ерігіштік кестеде. Одан кейін мындағы OH-тан басқа аниондарға қосып кете береміз. Яғни мында HNO3 болады, не болады? H фтор, H хлор, H бром, H ион, H S. Өйткені көрдіңіздер ма, мында оттектің S-тің заряды минус 2 болғандықтан 2 сутек болады. Мында H2SO3, H2SO4, H2CO3, H2СиритиумO3, H3PO4, H2ХромO4 болады. Енді CH3, COH-ты біз екінші кітапта қарастырамыз, екінші бөлімде органикалық химияда. Сондықтан қазір оны қарастырып жатпай қояйық. Ал енді бұларды қалай атаймыз? Давайте мен сіздерге атауды күкірттің мысалында түсіндіріп берейін, сосын қалғандарын атау мүлде қиын емес. Мысалы, күкірт үш түрлі қышқыл түзе алады. H2S, H2SO3 және H2SO4. Сол емес пе? Иә. Енді мынау давайте нөмірлеп қояйық. Бірінші қышқылды қалған екеуінен ажыратып алу өте оңай. Өйткені біріншісінде мүлде құрамда оттегі жоқ. Солай емес пе? Иә. Енді оны атау да өте оңай. Бізде мынауымыз күкірт. Екінші тұрған элемент сутек. Қышқылы. Сонда мынауымыз күкірт, сутек, қышқылы болады. Атау түсінікті ма? Иә. H фтор қалай аталады? Иә. H фтор қалай? Сутек.
фтор сутек шоколад. Фтор Фтор сутек сутек болады. шоколад дұрыс айтады. А хлор, аш хлор қалай аталады? Хлор сутек Хлор сутек шоколад. Шкала. Аш бром? Бром, бром сутек шоколад. Бром сутек шкала. Аш йод? Йод йод сутек шкала. Вот тексіз қышқылдардың атауы түсінікті ма? Ага. Енді күкірт екі түрлі қышқыл түсе алады. Оттекті. H2SO3, H2SO4. Қайсының құрамында оттегі көп, соған сол элементтің атымен атаймыз. Мынау сонда күкірт не болады? Күкірт оксиді. Оксиді. Жоқ, қышқылы, е? Күкірт қышқылы. Ал мынауымыз не болады? Күкіртті. Оған жалғау жалғанады, дұрыс айтады. Күкіртті қышқыл болады. Түсінікті? Давайте енді тағы біреуін алайық. Мысалы, HNO3 және HNO2. HNO2 не деп аталады? Азотты. Азотты қышқыл, дұрыс айтады. Ал мына HNO3? Азот қышқылы. Азот қышқылы, дұрыс айтады. H2SO3, H2SO4-ті айттық. H2COH бұл көмір қышқылы деп аталады. Көмір қышқылы. H2SiO3 кремний қышқылы. H3PO4 фосфор қышқылы. H2ChromO4 не деп аталады? Хром қышқыл деп аталады. Қышқылдарды атау формуласын құрастыру түсінікті ма? Вообще оп-оңай да. Енді давайте тағы да еске сақтап алу керек хлордың қышқылдары бар. Хлор ол көп қышқыл түсе алады. H2O2, давайте ретімен жазайық. H2O, H2O2, H2O3, H2O4. Енді біз біріншісінің атауын білеміз. Бұл не деп айттық жаңа? Хлор сутек қышқылы деп айтамыз, е? Бұны немесе барлық оқушылар тұз қышқылы деген атпен жақсы таниды, е? Тұз қышқылы. Ал енді мыналардың аттары жаңылпаш сияқты. Бірінен бір не қылады. Енді мен өзім қалай жаттап алдым, соны не қылайын. Енді мен памятім всегда айтамын сіздерге, Доридің памет сияқты ұмытып қала беремін мен жаттаған. Хлорлау ма? Өзім еске түсіріп алу үшін былай істеймін. Мында қайсында оттегі көп? Оқушылар? Ең соңғы H2O4-те. Сондықтан да мынан біз атаймыз хлор қышқылы деп. Хлор қышқылы. Яғни, оттегі көп сол элементтің атымен аталады. Сіздерде ОБТ-да былай келеді. Қышқылдарды береді де, мынаның қайсысы хлорлы қышқылға сәйкес келеді, или хлорлау қышқылға, или хлорлылау қышқылға сәйкес келеді деп сұрайды. Сондықтан да сіздер оны қалай ажыратып аласыздар. Енді H-хлорды шатастыру қиын емес. Хлор сутек қышқылы. Және H2O4-ті шатастыру қиын. Ну, оны оп-оңа еске түсіріп аласыз, өйткені қайсында оттегі көп, сол элементтің атымен аталады дедік, е? Ал енді мыналарды қалай ажыратамыз? Енді қараңыздар. H2O3-те неше оттек бар? Үш. Хлорлау болады. Хлор дегеннен кейін үш әріп бар. Көрдіңіздер ма? Ал H2O2-де неше оттек бар? Хлорлы. Екі. Екі. Сондықтан да көрдіңіздер ма? Екі әріп жалғанын. Хлорлылау. Сұрақ бар ма? Оқушылар, әріптестер. Жоқ. Онда мынау қалай аталады? Бромдау. Бромдау. Бром дегеннен кейін үш сөз қосылады, үш әріп қосылады. Бромдау. А мынау? Бромда қышқыл болады, е? Бромда қышқыл, дұрыс айтады. H бром O4. Бізде бром қышқылы. Бром қышқылы. No? Бром сутек қышқылы. Бром сутек қышқыл, дұрыс айтады. H бром O. Бромдау. Бұрынғылау қышқылы, е? Түсінікті ғой оқушылар, е? Ернар, есеп шығарамыз ба? Біз
әріптестер ретімен қарастырып жатырмыз. Біз осы бөлімде есеп шығарып бастаймыз енді. Пока біз нөлден бастап, қазір бастапқыда химияның негізгі ұғымдарын, нелерін қарастырып келдік қой. Енді бүгіннен бастап формула құрастырып жатырмыз. Сіздерге үй тапсырмасы ретінде формула құрастырылу беріледі, соны жақсылап оқушылар құрастырып, атап үйреніңіздер. Яғни үй тапсырмасын істемесеңіздер, бұл айтылғанның бәрі ұмытылып қалып кетеді. Одан кейін барып, біз уже осы неден бастап есептер шығаруға кірісеміз. Оттексіз қышқылдардың аталуы, міне мынау бәрі кітапта бар. Мынау оттекті қышқылдар. Мынау хлорлы, лау хлорлы бағына жаңа, барлығын жаңа айтып шықтық. Олардың да формуласын құрастыру, не аттарын жаттау қиын емес. Келесі класс негіздер. Негіздерінде формуласын құрастыру қатты қиын емес. Ол үшін біз жаңа анионнан OH-ты аламыз, катионнан бүкіл катиондармен қосып кете береміз. Мысалы, калийді аламыз, сосын OH. Калий гидроксиді, барийді аламыз, зарядды плюс 2, сондықтан да жақшаның ішіне алып, барий OH екеселенген. Бұл барий гидроксиді. Мынау алюминийді аламыз, OH-ты аламыз да 3 алюминий гидроксиді болады. Түсінікті ғой? Ал егер де мындай темірдің екеуі болса, қайсысын аламыз десеңіздер, есептің шартында былай айтады. Темір жақшаның ішінде рим цифрымен 3 гидроксиді дейді. Значит, біз қайсын алуымыз керек? Үшті алуымыз керек. Сонда ферму-OH үш еселенген болады. Түсінікті ғой? Түсінікті. Ең басты мынау оқушылар NH4OH мынау ион амоний деп аталады. Мынау амоний гидроксиді деп аталады. Амоний-OH. Қалғанның барлығының формулалары құрастыру өте оп-оңай. Аталуы да бәрі оп-оңай. Негіздерде қышқылдардан айырмашылығы міндетті түрде OH болады құрамында. Сұрақ бар ма? Осы қышқылдар не күштірек па, негіздер күштірек па? Жоқ. Негіздер. Жоқ, құрметті оқушылар, әріптестер, қышқылдар мен негіздерді салыстыруға болмайды. Өйткені олардың қасиеттері екеу екі түрлі қасиет көрсетеді. Біреу қышқылдық, біреу негіздік. Яғни ол деген сөз, қыз бен баланы салыстыруға болмайды, өйткені ол екеу табиғат екі түрлі. Дәл сол сияқты негіз бен қышқыл ол табиғаттар екі түрлі нәрселер. Бір қышқыл мен екінші қышқылды салыстыруға болады. Мен де сөйтіп айтайын деп отыр едім, Ернар. Ал? Олдар мен қыздар, мен де сөйтіп айтайын деп отыр едім, олдар мен қыздарды салыстыруға болмайды деп сен де айттың ғой. Мен де сол мұғалімдерді естіген шығармын. Түсінікті ме оқушылар, әріптестер? Келесі. Енді тұздар. Мынау негіздердің аталуы бұл қиын емес, жаңа айттым. Егер де негіздердің валенттілігі ауыспалы болса, ол кезде римдік әдісті қолданамыз. Грек әдісі негізі қолданбай. Ал енді тұздар. Тұздар олар метал атомынан және қышқыл қалдығынан тұрады. Бұлардың да формуласын ерігіштік кесте бойынша құрастыру мүлде қиын емес. Мысалы қараңыздар, мына жерден кальций алайық, мына жерден мысалы SO4 алайық. Кальцийді бірінші жазамыз, катионды екінші SO4-ті жазамыз. Кальцийдің заряды плюс 2 деп тұр, SO4-тікі минус 2. 2 мен 2 не істейді? Қысқарып кетеді. Мынау сонда кальций сульфатының формуласы. Мысалы, алайық алюминийді және SO4-ті. Алюминийдің заряды неше болып тұр ерігіштік кестеде? Плюс 3 болып тұр, ал SO4-тікі минус 2 болып тұр. 3 пен 2 қысқармайды, сондықтан мында 2-ні жазамыз. Алюминийдің астында SO4-ті жақсы алып, сыртына 3 қоямыз. Осылайша любой тұздардың формуласын құрастырып кете бересіздер. Және сіздер мыналардың барлығының аттары бар. Неге? Мыналардың аттарын жаттап алсаңыздар болды. Нау нитрат деп аталады, нау фторид, хлорид, бромид, иодид, сульфид, сульфид, сульфат, карбонат деген сияқты. Сосын любой формуланы құрастырып кете беру оңай. Мысалы калий карбонаты десе, калийді аласыз мына жерден плюс 1, мына жерден CO3-ті аласыз. Сонда CO3 2 минус. Сонда мында калий 2 CO3 болады. Оқушылар, химиялық формулаларды жаттаудың қажеті жоқ. Ең бастысы сіздер карбонаттың мына жерден қарағанда не екенін, сульфаттың не екенін, нитраттың не екенін білсеңіздер болды. Әрі қарай оны құрастыру мүлде қиын емес нәрсе. Мысалы, темір 2 нитраты десе, мында темірдің 2-сін аламыз, плюс 2-сін. Нитрат деген ол NO3. NO3-тің заряды 1. Мында 1 жазылмайды, мында NO3 сыртына 2 қоямыз. Болды. Осылай любой тұздың формуласын құрастыра беруге болады. Түсінікті ма? Енді кейде сіздерде мынандай нәрсе беруі мүмкін. Мысалы бромат деуі мүмкін. Мысалы калий броматы деу, или давайте кальций броматы деуі мүмкін.
Кальций, давайте мені бірінші сөзбен жазып алайын. Кальций браматы. Кальций браматы. Кальций браматы. Енді брамат деген ион ол мынау. Енді ал кальций ол мынау. Плюс 2. Ал енді біз кальцийдің зарядын мына жерден тауып аламыз. Ал браматтың зарядын қайдан табамыз? Ол үшін мынау элементтің топ номеріне 8-ді алып тастаймыз. 7-тен азайтамыз 8-ді, сонда неше болады? Минус 1. Минус 1 болады. Сонда брамат ионының заряды минус 1. Сондықтан да мынауымыз бром 2 болады. Түсіндіңіздер ма? Мына жерде егер де жоқ болатын болса, просто топ номеріне 8-ді алып тастай бересіздер. Түсінікті ма? Тағы бір мысал келтіріңізші. Мысалы. Айтсаңыздар. Талы. Талы. Темір. Иә, темір. Давайте, мысалы темір. А, енді мысалы давайте калий. Калий перхлораты болсын. Калий перхлорат. Перхлорат. Калий перхлорат дегеніміз калийді аламыз. Мында хлор, перхлорат деген ол хлор O4-ті айтады. Енді оның зарядын қалай тауып аламыз? Хлордың топ номері 7, 7-тен 8-ді алсақ минус 1 болады. Сонда калий хлор O4 минус. Басқаша айтқанда оқушылар, мысалы назар аударсаңыздар, күкірттің үш түрлі қалдығы бар. Көрдіңіздер ма? Барлығының заряды минус 2 болып тұр. Мына ерігіштік кестеде. Ол қайдан шығады? Мынау күкірттің топ номеріне 8-ді алып тастасаңыздар, бәрінікі минус 2 болып шығады. Фосфордың қышқылдарының бәрінде фосфордікі минус 3 болады. Өйткені топ номер 5, 5-тен 8-ді алып тастасаң, минус 3 шығады. Түсінікті ма зарядтың қайдан шығатыны? Түсінікті. Түсінікті. Қайталап жібересіз бе, ағай? Ау? Қайталап жібересіз бе? Қайталап жіберейін. Қараңыздар, кез келген мысалы хлордың қышқылдары, біз жаңа айттық қой, хлордың неше қышқылы бар? H хлор O, H хлор O2, H хлор O3, H хлор O4 және H хлор O. Назар аударсаңыздар, барлығында сутек біреуден ғана. Өйткені мынаның заряды минус дегенді білдіреді. Өйткені сутектікі плюс қой. Ал ол қайдан шығады? Ортасында тұрған элементтің топ номерінен 8-ді алып тастау арқылы шығады. Яғни хлордың топ номері 7, 7-тен 8-ді алсаңыз, хлордың барлық қышқылдар қалдықтарының заряды минус 1 болады. Дәл солай мысалы фосфорды алатын болсақ, фосфор PO4 3 минус бар, PO3 3 минус бар, және тағы не бар? P3 минус бар. Мұнда бәрінде фосфордың топ номері минус 3 болады. Өйткені фосфордың топ номері 5, 5-тен 8-ді алып тастасаңыздар минус 3 шығады. Бұл ретте енді оқушылар, егер де олимпиадаға қатысып жүрген оқушылар болса, бұл жерде айтуы мүмкін. Ну, кейде фосфордың мынандай да қышқылы бар ғой деп. Дұрыс айтады, ондай да қышқылы бар фосфорда. Бірақ ол мектеп бағдарламасында, по крайней мере, ОБТ-да кездеспейді. Түсінікті ғой? Иә. Біз мектеп ОБТ-ға дайындалып жатырмыз, иә, олимпиадаға. Сұрақ бар ма? Жоқ. Сонымен қышқылдардың, негіздердің, тұздардың формуласын құрастыру сіздерге түсінікті ғой, иә? Түсінікті болса, міне мынау қышқыл қалдықтарының аттары. Мынаны оқушылар ерігіштік кестеге қарап отырып жаттап алыңыздар. Хлорид, сульфид, фторид, фосфат деген, гипохлорид, хлорид, хлорат, перхлорат бәрін. Өйткені бұлар есептерде бұлар міндетті түрде кездеседі. Оқушылар, бүгінгі тақырыптар бойынша сұрақтарыңыз бар ма? Жоқ. Бәрі түсінікті. Иә. Түсінікті. Ағай, бір сұрақ қойсам болады ма? Болады. Осы метал мысалы, анау сіз айттыңыз ғой бағана, күшті екенін мысалы қышқылдар арасында білуге болады дедіңіз, оны білу үшін элементке қарай ма күштілігіне? Қышқылдың күшін ба? Аха. Давайте, қышқылды. Жаңа біз еттен алдағы екінші кітапта біз қышқылдарды та, қышқылдар, негіздер, тұздар деген тақырыптар өтеміз екінші кітапта. Сонда давайте енді сұрағыңызға жауап беріп кетейін. Қышқылдың күшін қалай анықтаймыз? Қышқылдар олар екіге бөлінеді. Оттекті және оттексіз. Енді давайте оларды үшке бөлеміз. Қышқылдардың күші бойынша әлсіз, орташа, күшті, орташа және күшті, иә, сәйкесінше.
Енді оттексіз қышқылдарды просто жатқа білу керек. H2S пен H фтор бұл әлсізге жатады. Ал H хлор, H бром және H иод бұлар күштіге жатады. Ал енді оттекті қышқылдарды қалай анықтаймыз? Давайте оттекті қандай қышқылдарды білесіздер? Айта ойыңыздыршы. Сосын? H4. H3 по O4. Давайте, H хлор O4, HNO3, H3 пор O3, және, дебай, не бұл күтін, H3 пор O3, H2 CO3 деген сияқты алайды. Е? Осы жететін шығар, е? Аха. Енді біз не істейміз? Мынау оттектің санынан сутектің санын алып тастаймыз. H2S4-те оттектің санынан сутектің санын алсаң қанша шығар? Екі. Екі. Екі шығар. H2S3-те ше? Бір. Мында? Бір. H4O4-те? Үш. Мында? Үш. Үш. H3-те? Екі. Екі. Мында? Екі. Нөл. Нөл. Бір. Екі. Екі. Бір. Бір. Егер n-нің мәні 0-ге болса, бұл әлсіз болады. n-нің мәні 1-ге тең болса, орташа болады. n-нің мәні 2-ге тең болса, бұл күшті болады. Ал n-нің мәні 3-ке тең болса, ол өте күшті болады. Түсінді? Түсінді. Түсінді. Енді бірақ оқушылар, мынандай нәрсені білу керек. H2 сиректің O3. n-нің мәні 1-ге тең. Оқушылар, қышқылдың күші деген не вообще? Қышқылдың күші деген ол сутекті беріп жіберу қасиеті. Яғни ерітіндіде неғұрлым сутек ионын тез берсе, ол соғұрлым күшті дегенді білдіреді. Біз ертең аналитикалық химияны қарастырамыз, екінші бөлімде сол кезде айтамыз. Ал енді қандай заттар вообще сутегі ионын бермейді? Егер ол тұнба болса, және газ болса, оксид болса, олар сутегі ионын бермейді. H2CO3 бұл ертіндіде оңай CO2 газына және суға ыдырап кетеді. Сондықтан бұның n-нің мәні 1 болғаны мен бұл әлсізге жатады. H2CO3. Және H2 силициум O3-ті еркіштік кестеден тауып ала қойыңыздаршы. Таптыңыз ба H2 силициум O3-ті? Иә. Ол қисық H пен силициум O3-тің қисыққан жерін қарасаңыздар не деп тұр? Ерімейді. Ерімейді. Значит, тұнба. Тұнбалар бұлар әлсізге жатады. Түсінді ма? Сондықтан H2CO3 пен H2 силициум O3-тің n-нің мәні 1-ге тең болғанмен бұлар әлсізге жатады. Неге екенін түсінікті ғой. Ал қалғанның бәрін анықтау оп оңай. H2SO4 n-нің мәні 2, сондықтан ол не болады? Күшті болады. H2SO3 орташа деген. Орташа. Түсінді ма? Ернар, цианидті бар емес па? Ау? Цианидті бар емес па? H-циан. Оқушылар, органика, әртестер, оқушылар, әртестер, органикалық қышқылдардың бәрі әлсіз. H-циан органикалық қышқыл. Цианид. Цианид органикалық қышқыл ма? Иә, көміртек азот органикалық қышқыл, цианид. H-NO3 орташаға жатамыз ба, ғай? Ау? H-NO3 орташаға жатама дейін. H-NO3. Жоқ, ол күшті. Күшті ғой ол. Оттектің санынан сутектің санын алсаң 2-ге тең ғой. 2-ге тең болса ол күшті деп айттық қой. Азот қышқылы, күкірт қышқылы күшті ғой олар. H хлор. Оқушылар бұл жерде фосфор. Фосфор қышқылы бұл орташа болады. Иә, жаңа айтып отырмын ғой, егер n-нің мәні 1 болса орташа, n-нің мәні 2 болса, 3 болса бұлар күшті. Басқа сұрақ бар ма? Жоқ. Сұрақ жоқ. Жақсы. Онда оқушылар, енді Ержан ағайларыңыз маған қайта-қайта жазып жатыр, кураторларыңыз, иә, чтобы оқушылар орындамайды деп. Бұл ретте құрметті оқушылар, енді мұғалімдер де қатысып жатыр ғой, енді мұғалімдер жай әдіспен бөлісіп, білмегендерін маған айт, білгендермен бөлісіп деген сияқты. Сондай мақсатта ғой енді қатысып жатқандары. Енді мен Ержанға айттым, ол мұғалімдерге жазып орында деп айтудың қажеті, ол қайта саған үйретіп жүреді деп. Бірақ оқушылар, старайтесь орындауға. Өйткені Ержан ағай да маған әртүрлі әдістерді айтып жатыр. Может, не андай не қылып қоюға, штраф бір нәрсені орындап, штраф қойып, немесе
жаңағыдай егер үш рет орындамаса тапсырманы шығарып жіберейік деп. Өйткені бізде результатқа жұмыс істейік. Өйткені егер нәтиже болмаса ертең бізді айтады деп. Оның айтып атқан бәрінің сөзінің жаны бар. Бірақ мен Ержан ағаға айттым. Олар ақшасын бір төлеп кіргеннен кейін тағы да оған штрафны бір нәрсе ойлап табудың қажеті жоқ деп айттым. Сондықтан да ешқандай орындамасаңыздар штраф ештеңе болмайды. Сосын ақшасын төлеп кіргеннен кейін сіздерді ешкім шығармай курстан до конца қатысасыздар. Бірақ оқушылар, егер де Ержан ағайдың айтқанын істемесеңіздер, тапсырманы орындамасаңыздар, нәтиже де болмайды. Осыны түсініңіздер. Мен барынша мынаны оңай жолмен түсіндірдім дегенімен, сіздер қараған дегенімен, ол көрген нәрсе уақыт өте келе ұмытылады. Бірақ оны обязательно істеу керек, бекіту керек. Иә, практика өте маңызды. Қайта сол Ержан ағайларыңыз куратор барда күнде сұрап сөйтсеңіздер, сіздер чатта вообще жоқ болып кетесіздер ғой, ішсіз пропал. Сол аптаның тақ күндері или жұп күндері сабақ болатын кезде 10 минут алдын сабақ бола ма деп жазып біраз шулайсыздар да, одан кейін жоқ болып кетесіздер ғой сразу. Ондай емес, активно білмейтіндеріңізді сұрап, қиын есептер болса жіберіп, сөйтіп шамалы активно жұмыс жасасаңыздар, сол кезде нәтиже болады ғой. Оқушылар, өздеріңіз жұмыс жасамай ешқандай нәтиже болмай. Біз просто сіздерге барынша дұрыс жеңілірек вариантты ұсынып жатырмыз. Бірақ істемесеңіздер, ол нәтиже күтуге Ернар, курстан болсын. Ернар, саған рахмет, көп жаса, бақытты бол, Құдай қаласа, Аллада еселенсін. Мен көп курсовиктерді көріп жүрмін ғой, бірақтан сен сияқты жаңа оңай тілмен, жаңағы оңай доступна не қылатын сен ғой, анандай. Мысалы ше көп оқушылар олюм есебін бар ғой, әлі түсінбей жатыр. Бір жыл курста отырған оқушылар да олюм есептерін әлі түсінбей жатыр. Неге десеңіздер, даже Нұрбай бар ғой, сон оқушылары әлі олюм есептерін қайттан үйретіндер деп атыр да. Ал мына жерде сен бір минутта уже біз секунд болмай уже олюм есептерін шығарып атырмыз. Саған рахмет. Нандай нотамен аяқтау керек қой сабақты. А, оқушылар, ертеңнен бастап біз аптаның тақ күндері, бізде тақ күндері үш күндік марафон басталады. Яғни сіздер егер де біраз уже курсқа дайындалып жүрсіздер ғой, біз мына тақырыптан ретсіз есептер шығару курсын бастаймыз. Как раз сол титр деген сияқты, ОБТ-да келіп жатқан титрге байланысты есеп. Иә, плашқа байланысты есеп. Соларды ертең қарастырамыз біз. Ертең ол бұл сабақ емес, шатастырмаңыздар. Ертең біз тегін марафон өтеміз, соған да қатысуға тырысыңыздар. Ойшым анау нұсқа талдау деген телеграм канал бар ғой, соның ішіндегі материалдардың барлығы ол ОБТ-да келетін актуальны материалдар. Сондықтан да соған міндетті түрде старайтесь қалмай қатысуға. Сосын арамызда әріптестер бар ғой, құрметті әріптестер, менде анау НКТ-ға дайындық 42 деген телеграм канал бар. Соған мен уже бүгіннен бастап материалдар сала бастаймын, өйткені бізде алдамызда бір ай қалды ғой, бұл не январ не НКТ-ның басталуына. Сондықтан да НКТ-ны да қарастыратын боламыз. НКТ-да келетін тоже тақырыптарды мен тоже саламын, түсінді ма? Ағай, белгісіз сандарға есеп содан кішкене храмай қандай қоспаға. Мен анау нұсқа талдау канал бар ғой, соған жазып қойдым. Комментарияға қандай есептердің примерно суреттерін жіберсеңіздер, қандай тақырыптар, егер тақырыбын білмесеңіздер, есептердің оқушылар суреттерін жіберіңіздер, мен соған қарап сол тақырыпты түсіндіріп беремін осы үш күндік марафонда. Жақсы? Қалай үй тапсырмасы қай жерде тұр? Сол осы қоспаға ғой. Үй тапсырмасы кітапта бар. Егер кітап әлі сіздерге жетпеген болса, телеграм канал бар ғой, телеграм каналда осы кітаптың электрондық нұсқасы бар, чек-лист түрінде. Сонда тұр. Таба алмадым сол мен. Маған қазір жекеге жазыңызшы, мен түсіндіріп берейін. 10 күн 10 тақырып қашан ағай? Ағай, марафон зуммен ба? Ау? Марафон зуммен. Марафон не ма? Зуммен болады ма? Иә, марафон зуммен болады. Өйткені мен ана ютубты түсінбедім, ютубтан сұрақ қояды ғой, біреу сұрақ қояды,
ол маған бір 10 секундтан кейін келеді, оған дейін мен ол басқа теманы түсіндіріп атам ғой. Мен Ернар, сонда ол күнде болады ма ол сабақ? марафон ба? Марафон күнде болады ма? Жоқ, Марафон. марафон сіздерде аптаның жұп күндері осы кітапты талдауды әрі қарай жалғастырамыз. Ал тақ күндері марафон болады. Жарайды. Рахмет көп жаса. Жақсы, сау болыңыздар.